Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендерім, достар, сіздермен мен Ерсі Прукан келетін. Бүгін біз бір мен конкретно қуып ойнаймыз, айырылып қаламыз. Е-мое, көрдіңіз бе? Бір атат өліп қаламын, өйткені менде бір қапы халайық. Аптечканы зор қылып беру жоқ. Бля, неге көтерілмей қалды? Опа, на аптечка. Мен әр ойында да аптечка беруді жақсы көремін. Достар, сіздер лайктарыңызды басыңыздар, качество жоқ болса, конкретно төбеде деген программа тұрады, деген программаны 720 немесе 1080 немесе 480 қойып алыңыздар, конкретно айырып тұрады ол. Эй, братишка, хорошо тартылып кетші, братишка. Опа. Жестко, да? Вот это кайф! Я, достар, біз мастер жол видеосын түсірген жоқпыз. Келесі бөлімдерде түсіретін боламыз конкретно. Ертең түсіреміз конкретно. Жігітше сөз. В общем, екі жігітше дегенде қой, достар, білмеймін, түсіремін ба, түсірмеймін ба, уақыт болмауы мүмкін. Бірақ уақыт қаяқтан болсын деймін да. Ой-ой-ой-ой-ой. Кім атты мені? Ей! Мен атымды маршмеллоу деп өзгертемін ау. Мына оттан ешкім жемейді. Ой, бля. Ой, бля. Жұрт жұрды. Ебой деп тұр ғой маған. Анау сен маған липойдың дегеніне басқа біреу өлтіріп кеткенде қате аптечка беріп жүрсем. Бүйтіп аталастырып өтіп. Чё? Ой, ё-моё, қате жетіп еді ғой. Жынданған шығар, конкретно жетеді. Жынданның бұның көкесі жынданып тастаған шығар. Ишак деген шығар конкретно. Ана өлді ғой, иә? Өлді, өлді, өлді мен. Неге өстетінін білмеймін, конкретно өстіп қояды. Ой, неге, ё-моё, қатып кетті. Базар. Базар осы жерге кетті. Достар, енді видео шығып тұратын болады. Арасында видео шығып тұрады. Ойбай! Жоғалы! Өлмейді ғой анау. Достар, мен андай неге? Мен Кюброн конкурсына қатысып жатырмын, әдейі жазып қойдым төбеде. Оқымай қояйын деп. Неге менде 88 подписчик еді, конкретно 86 қылып тастағансыңдар, ұятсыздар сіздер. Неге, достар, шын айтамын, неге өйттіңіздер? Мен жақсы баламын ғой десе. Сонда сен маған аптечканы бергің келіп тұр ма? Ой, бір аптечка бере алмадық қой, ё-моё. Я бересің сол аптечка. Мен берем аптечканы. Қалай сонда өлмедің? Че нах? Я, өлмеді ғой, анау қанша рет көрдің ме? Чем бұл читерский ойын? Мен читерский ойынға жоламаймын да, кірмеймін. Ойбай, ойбай. Ойбай, ойбай, ойбай. Конкретно, конкретно, конкретно. А еще өлтіріп тастады. Артыда шығып кешіріңіз деп. Ой, заебал. Авимен жүр ғой кәдімгі. Ой, бля. Бір, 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 бір. Кім атады ғой? Аты кім енді? Қазақша. Орысша десе. Деді. Там тарарам, тарам. Молодец, красавчик, молодец, красавчик. Достар, енді менің программам қатпайды. Не екен? Ой, ешек па? Бір айтқан сөзім өлтірген көзім, ішем төзім, ішем пизін. Бля, отырып тұрып жатыр. Қазақшаның маған деген сезімі таусылмаста. Үйлерде бакете. Ой, ё-моёшки, макарёшки деп қойды. Ай, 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 бала, бала, ой, бала, емессің, сен маған мал емессің десе. Өйстіп ататын ше конкретно. Қаншама, қаншама орыс сыр болса да, қазақ қызға үйленбеймін, дейсің ба? Чё нахуй? Тын, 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 тын. Айбе, айбе. Тышка деген зор. Ой, ой, кулакпен айырып жіберді ғой мен. Құлақ шекеден конкретно қатты. Ей, қалған бір оқ. Мой бір айтқан сөзім бүлдірген көзім. Достар, сіздерге настройкамды айтайын ба? Көрсеткім келмейді. Ей, бля, енді атайын деп отырмын, конкретно кетіп қалады. Ой, аптечка. Ой, ой, төбеге көтерсе. Ой, кеміс па, ё-моё. Негізінде мен аптечка бере алмайды деп ойламаңыздар. Мен қатты беремін аптечка. Достар, осы видеоға, в общем, айтайын ба? 10 лайк, 5 лайк жиналса, достар, 5 лайк жиналса, 5 миллион подписчигім болса, 100 мың лайк сұрайтын еді. Ой, конкретно осы видеоға, достар, конкретно неше лайк? 5 лайк жиналса, сіздерге осы менің настройкам айтам, достар, настройкам айтам. Бля, айтам, иә, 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 достар, сіздерге айтам, басқа кімдерге айтам, конкретно орыстарға айтпаймын ғой. Конкретно ата алмай қалдық қой. Ана лайк басып кеттім, молодец, красавчик десе. Чё? Оны кім өлтірді десе? Айбе, айбе. Ой, кулакпен жүретін. Мә, шешеді. Өле, басым бір удар ғой. Ке, нахуй, кіммен нах? Любой нахуй десе. Бүйтіп күтіп отырады. Өйстіп креслолар ғой, өйстіп күтіп отырады, адам шықса. Бірақ мен ондай емеспін, мен жақсымын десе. Там, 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 тарананам десе. Не үшін? Авиамонтаж деймін, мен оңбаған. Ой, шықсайшы, аттышкан құлақ шекеден тартып. Бля, ана көрдіңдер ме? Неше 180 қалай? 320-дан беріп едім, конкретно 320-дан тоқтатып едім да. Неге енді, неге, неге өмір ай өмір. Дрош ойнаймын, М14, достар, конкретно қалай? Оның 9 минуттан кейін ба бітеді конкретно. И, в общем, достар, қоса берейік. Вообще так, ай, ё-моё, кетті, тоғыз минут болсын. Достар, бізде конкретно сол видео шықпаған деп қойсын. Ай, достар. Келесі уақытта мен келесі уақытта, достар, мен алып қалуым мүмкін. Иә, тағы жасаймын. Иә, мен. Иә, осындай адам. Костюм шалбары бар. Мынау кім десе, Хайота. Хайотаны жақсы көремін. Хайота деген персонажды. Алок ұнамайды маған, Хайота ұнайды. Салам алейкум. Алок мырза, Алок мырза, өмірімізді бір орын бер. Жүрегіме 60 орын бер, 60 орын бер, бос болса. Сол орындар бос болмаса, көтімді қыссем бала. Ё-моёшки, давайте закончим конкретно пол, акшен пол, конкретно. Ертең видео шығуы мүмкін, достар. Давайте.